Кешір, ауыр атлетикадан олимпиада чемпионы Анатолий Храпатый атындағы жарыстың алғашқы жеңімпаздары анықталды. Байрақты бәсекеге еліміздің барлық аймағынан 60 зілтемірші қатысуда. 56 келіге дейінгі салмақта қарағандылық Игорь Шварц алтыннан алқа тағынды. Шварц барлығы 221 келіні бағындырған. 62 келіге дейінгілер арасында қызылордалық Әділбек Балхаев қос сайыстың нәтижесі бойынша 276 келіні көтеріп бірінші орыннан көрінді. Сол секілді 69 келіде Алматы облысынан келген Жандәулет Бекболатов үздік атанды. Қыздар арасында 58 келіде Алматылық Әсел Амангелді топ жарса, 58 келіге дейінгілерде Маргарита Елисеева мықтылығын кезекті рет дәлелдеді. Енді жеңімпаздар қыркүйек айында Непалда өтетін Азия чемпионатына дайындалатын болады.